Жаз бойына жабық тұрған мұз сарайының есігі тамыздың 31 күні ғана қайта ашылған болатын. Ал мұз айдының жекеменшікке өтуі спортшыларды аса толғандырмайды. Өйткені олардың алдында жалғыз ғана мақсат тұр. Қазақстан чемпионатына дайын болу. Сол себепті шорт-трек мәнерлеп сырғана және хоккейшілер күнделікті жаттығуларын күшейткен. Шорт-тректен 4 жастар арасында Қазақстан Республикасының чемпионаты бар. Содан кейін мәнерлеп сырғанаудан қазан айында Қарағанды қаласында Қазақстан Республикасының чемпионаты негізгі жарыс бізде ноябрь айында Қазақстан Республикасының спартакиадасы ересектер арасында өтеді. Спорт кешені директорының орынбасары Ержан Мұхиддиннің сөзіне сенсек, бүгінде мұздың қалыңдығы 5 сантиметр ғана. Талапқа сай болу үшін тағы 3 сантиметрге дейін құю қажет. Мұзды қалыңдату спорт кешенінің бюджетіне қиындық туғызады екен. Қазіргі таңда өте қымбат болып тұр. Біз қазір бүкіл коммунальный услуга 2 есе почти қымбаттады. Тапқан табысымыз әрі неге кетіп отыр? Коммунальный услугаға кетіп отыр, налогтармен неге кетіп отыр? Пайда көріп, пока мүмкіншілік болмай жатыр. Оның үстіне бұл мұз айдыны кәсіби спортпен шұғылдануға тарлық етуде. Жыл өткен сайын спортшылардың кәсіби деңгейіне байланысты олардың жаттығу уақыты артуы қажет. Олай жасауға мүмкіндік болмай тұр. Қазіргі таңда тарлық етуіне етіп жатыр. Себебі бізде бұрынғы, бізде ең алғашқы қабылданған кезде алғашқы дайындық топтар еді. Олардың сағаты, мұзда жүру сағаты, жаттығу сағаттары аз болатын. Қазіргі таңда бізде оқу жаттығу топтары бар, спорт жетілдіру топтары бар. Соларға көп уақыт қажет етеді. Үлкен жетістіктерге жету үшін кем дегенде спорт жетілдіру топтары 4 сағат, күніне 4 сағат мұз айдында болу керек. Бізде мұз айдында қазір мәнерлеп сырғанау, шорт-трек және хоккей 3 бөлімі бар. Сол себептен бізге тарлық қылып жатыр. Қалалық қысқы спорт түрлері мектебінің алдына нақты жоспар қойылған. Ол қысқы олимпиада ойындарына 3 жолдама жеңіп алу. Бұл мақсатқа жету үшін тыңғылықты дайындық болуы тиіс. Ал мұз айдынның жекешелендірілуі спортшыларды да, бапкерлерді де уайымға салғаны рас.